Санаулы күндерден соң халықаралық әйелдер күні аталып өтілді. Мейрам қарсаңында шаһар басшысы Марат Тасмағанбетов Ұлы Отан соғысына қатысушылар мен көпбалалы аналарды және тыл еңбеккерлерін, яғни нәзік жандыларды айтулы мерекемен құттықтады. Қала әкімі аналарға алғыс хатпен естелік сыйлықтар табыс етті. Тақырыпты әріптесім Самат Қайырденұлы жалғастырсын. Қалалық әкімдіктің мәжіліс залында бүгін ерекше жиын. Залда отырған ақжаулықты апаларымыздың барлығы ұлы жеңісті жақындатуға сүбелі үлес қосқан азаматшалар. Әрі көп балалы аналар. Шырайлы көктемнің алғашқы мерекесі 8 наурыз халықаралық әйелдер күнімен жиналғандарды шаһар басшысы Марат Тасмағанбетов құттықтады. Сіздерді 8 наурыз әйелдер күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Сіздердің өмірлеріңіз басқалардан ерекше. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев соғыс ардагерлерінің әрқашан құрметтеп, сіздерге аса назар аударады. Елдің ерлігіне үлес қосқан, жеңісті бүгінгі күнге дейін жеткізген сіздердің алдарыңызда біз бас иеміз. Бұдан соң 15 азаматқа қала әкімінің атынан алғыс хат пен естелік сыйлықтар табысталды. Жалпы Ұлы Отан соғысына Петропавл қаласынан 27 мыңға жуық азамат шақыртылған екен. Оның қатарында нәзік жандылар да аз емес. Азаматшылардың бірі қанды майданда отан үшін от кешсе, енді бірі жеңісті жақындату үшін тылда еңбек етті. Салтанатты жиын барысында ақжаулықты апаларымызды мерекемен құттықтаушылардың қарасы қалың болды. Бүгін қатарластарын Ұлы Отан соғысының ардагері Петр Гладковты құттықтады. Ұлы жеңіске сіздердің арқаларыңызды қол жеткіздік десем артық айтпағаным. Әрқайсыларыңыздың еңбектеріңізді бөліп жаруға болмайды. Сондықтан көктемнің алғашқы мейрамымен құттықтаймын. Денсаулықтарыңыз қыстай қатты болсын. Ең бастысы бұдан былай жер бетінде соғыс болмасын дегім келеді. Сапура Тәшенова 10 жасынан бастап тылда еңбек еткен жандардың бірі. Азаматша соғыс жылдары ерлермен қатар ауыр қызмет атқарған. Бүгінгі күні қария бейнеттің зейнетін көруде. 7 бала тәрбиелеп, көп балалы ана атанды. Ел үшін қызмет етіп жүрген ер азаматтарға бәріне көп-көп рахмет. Бізді мұны қартайсақ та сыйлап, құрметтеп әкеп, сыйлықтарын беріп, бізді құрметтеп атыр. Алла разы болсын қарақтарым. Бақытты өмірде болыңдар. Соғыс болмасын. Қазіргі таңда облыс орталығында нәзік жанды 17 Ұлы Отан соғысының ардагері мен 5000-нан астам тыл еңбеккері тұрып жатыр. Самат Қайырденұлы, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна.